Орақты батыр аңыз. Балалар, сонау орта ғасырда Орақты деген батыр болған екен. Ол қол бастап халқын жаудан қорғап, Жәнібек пен Керей хандардың сенімді серігі болып, Қазақ хандығының нығаюына зор үлес қосқан екен. Ел арасында Орақты батыр туралы аңыз өте көп. Мен бүгін сендерге соның бірін баяндап берейін. Баяғы заманда Қазаққа жау тиеді. Оларды Ақкөбік, Қаракөбік деген екі батыр бастап келеді екен. Сөйлегенде құтырған иттей ауыздарынан көбік ататындықтан ел солай атап кетіпті. Ақкөбік пен Қаракөбік көп ауылды шабады. Шал кемпір, қыз жігітті жіпке тізіп матап тастайды. Бұл хабар Орақты батырға жетіп, батыр Ақбоз атына міне шабады. Жалғыз өзі жаудың алдынан шығып, жекпе-жек деп ұран салады. Мұны көрген Ақкөбік пен Қаракөбік қарқылдап күледі. Қалың әскері де қойша жамырап күлкіге қарық болады. «Ей, жалғыз батыр!» дейді Ақкөбік қырылдап. «Атың малмандай болыпты. Күнде батып барады, тынығып ал. Ертең таңда қалағаның болсын, жекпе-жекке шығайын, басыңды қағып алайын» дейді. Мұны естіген қалың әскер тағы жамырап күледі. Келісіп, таңға дейін тынықпақ болған Орақты батыр бір төбенің басына барып, тоқымын төсек, ерін жастық етіп жата кетеді. Сонда түс көріпті. Бір ақсақалды қария келіп, былай дейді. «Балам, ол екеуін суға салсаң батпайды, отқа салсаң жанбайды, шапсаң қылыш өтпейді, етін найза тиіспейді. Жалғыз ғана амалы бар. Ақкөбіктің тамағында бармақтай ғана ақмен, Қаракөбікте қарамен бар. Жебең сол менге дөп тисе ғана жеңесін» деп қария ғайып болады. Орақты батыр оянып кетеді. Таң ертеңгісін Ақкөбік пен Орақты батыр жекпе-жекке шығады. Әуелі шабыспақ керек десіп қылыштасады. Бірін-бірін жеңе алмайды. Батыр қанша шапса да Ақкөбікке қылыш өтпейді. Одан кейін алыспақ керек десіп екеуі күреседі. Бірін-бірін жыға алмайды. Осы кезде Орақты батыр Ақкөбіктің тамағындағы меңді көріп, қарияның айтқанын еске алады. Сонан соң ал енді атыспақ керек деп садағын қолға алады. Екеуі алыстау барып тұрады. Бірінші Ақкөбік атады. Оның қозы жауырын жебесі зарлай келіп, Орақты батырдың қалқанына қадалады. Етіне тиюге аз қалған екен. Осыдан кейін Орақты батыр садағын шірей тартады. «Қыл тамақтың асты деп, өлер жерің осы» деп жебесін зулатады. Жебе ақ менге дөп тиіп, Ақкөбік өкіре құлайды. Ағасы өлгенін көрген соң Қаракөбік ақырып ұмтылады. Орақты батыр қорамсағынан суырып, оны да көздеп тартып қалады. Көбе бұзар ауыр оқ қара меңнен дөп тиіп, Қаракөбік қан құсып аттан ауып түседі. Екі батыр жеңіліп, жаудың есі шығады. Орақты қылыш суырып, түлкі көрген қыранға ұқсайды. Жауға бүйірден тиеді. Бірін шауып қылышпен, бірін шоқпармен түйеді. Жалғыз батыр жапырып, дұшпан қатты сасады. Қасқыр көргенде қойдай боп дүркіреп тұрып қашады. Орақты батыр өстіп жаудың мысын басады. Тұтқындарды құтқарып, бала менен әкені,
немере мен атаны бір-біріне қосады. Лүпіл басып, арнаға тіркеліп, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.